21 тамыз күні Қостанай облысында 23 сиыр тиеген авто жүк тасығыш көлік аударылды. Оқиға Қостанай Мамлют тасжолында орын алған. 34 жастағы Volvo жүк көлігінің жүргізушісі көлігіне ие бола алмай қалған. Ол солтүстік Қазақстан облысынан Заречное кентінің ет комбинаттарының біріне 23 бас ірі қарамалы апара жатқан. Абырой болғанда жүргізуші дінаман, алайда бірнеше сиыр жарақат алған. Олар манипулятор арқылы межелі жерге жеткізілді.